Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге Раха Блокс, достар. Біз бүгін Roblox ойнайтын боламыз. Скейтбордың екінші часті болады бүгін бізде, достар. Алдыңғы бөлімде өте-өте қызықты болды деп ойдамын. Так, көріңіздер, төбеден шығады. Вот төбеден фок етіп шығады, сол жерден көріңіздер, достар. Так, достар, біз бүгін мына жерден тезірек өтуіміз керекпіз, бірақ тезірек өтуіміз дегенде уже біз мына жерде бір 3 минут деген тез өтіп кетті. Еш жетпейді, бірақ сонда да тырысатын боламыз, достар. Ал сіздер лайк басып, арнама жазылыңыздар, достар. Достар, кішкене 100 подписчикке жақындап жатырмыз. Сіздердің көмектеріңіз керек, достар. Поддержка беріп жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Ал біз видеомызды бастаймыз, достар. Қараңыздар, достар, мен жаңа скейтборд берді маған. Ой, түсіп кеттім. Так, қараңыздар, достар. Мынау қатты айдайды екен. Қараңыздар, достар, эпический екен. Қараңыздар, ал біз кеттік. Фучун дейміз да, короче. Ой, баговать етті қой ма? Дейміз да, былайынан секіреміз да, короче, достар. Былайынан секіреміз. Так, бізде уже алда уақытта қиыныр болуы мүмкін, достар. Так, былай. Так, достар, қараңыздар. Скоростьпен кетіп бара жатырмын. Қараңыздар. Үй, не болып кетті мына жерге? Қатты айдайды, қараңыз, скорость тема, достар. Так. Ой, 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 ой. Так, не дейміз? Давай, давай. Ей, мынау не? Ана жерден жеп ұстауға болады екен ғой, достар. Мен білмеппін. Так, кеттік. Мына бізді итеріп жатыр. Жетпейді одан бәрібір маған. Өт, сор, түсіп кеттім. Ладно, қазір бүйтіп ұшамыз. Былайынан ұшамыз да, енді темірге жабысамыз. Окей. Так. Деп чекпоинтті аламыз. Ай. Мына слишком қатты ұшып кетіп жатыр, көрдіңіздер ме, достар? Так, біз қай жердеміз? Біз мына жерде тұрмыз. Қазір мен мыналарға әшейін жетіп аламын, қараңыздар, достар. Асықпаймыз, достар. Ой, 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 ой. Асықпаймыз. Виу, деп секіреміз. Мә, біз қаяққа кетіп қалдық, достар? Мына кімдер? Мынаны қараңыздар, ұшып жердім. Мынаны қараңыздар, достар. Лаваға түсіп кетеді. Әк, лаваға түсіремін, қараңыздар. Түсіп кетті. Өлі. Ладно, достар, біз тұрмайық, мына жерде тезірек кетіп қалайық. Түсіп кеттім. Біз джунглиядамыз, достар. Біз джунглиядамыз, скейтборд айдап жатырмыз. Так, кеттік, секіреміз деп тұрамыз да, былайынан тұрамыз. Деп, о, мынаған жетіп аламыз. Ой, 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 түсіп кетеді екен. Ой, оны түскен маған. Жетпейді ол маған. Деп shift'ті басамыз. Мынау не? Ей, мен саған жетіп алдым. Чё там, жарысасың ба? Ехала, кеттік. Ой, қалып кетесің ғой сен, братишка, деп мынаған секіреміз. Мынаған былай секіреміз. Былай секіреміз. Мен, достар, біраз игроктарға жетіп алдым. Қазір одан әшейін ауысып кететін боламын. Так. Мына жерден. О, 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 енді қиын басталды. Қазір. Қазір, қазір, қазір. Ойбай. Так, кеттік. Өттім, достар. Так. Ой, не болып кетті мынау? Мәссаған, қараңыздар, достар. Фан. Эпический дейді бұны, достар. Әп, бәрекелді. Ананы жетіп алуым керекпіз біз, достар. Так. Жібер, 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 жібер. Жіп тала деген ғой мынау. А, түсіп кеттім. Ща, подожди, братишка. Я щас тебя догоню. Догоню, догоню дейді бір прикол бар еді, достар. Так, бізге бірдеңе атып жатыр. Чухать етпейді дейтін нәрсе бар еді. Сондай ғой бізде. Вау дейді, вау. Так, біз уже ема 2000 теңге жақындап жатырық па, не? Ақшамыз көбейді, достар. Ой, мен білмей қалдым выходты. Бүйтейік онда, достар. Дейміз де, былайынан кетіп қаламыз, короче. Уақыт жоқ қой, ішінде жүруге ше. Так, ой. А, түсіп кеттім, түсіп кеттім, түсіп кеттім. Қазір фанк етеміз да, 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 короче. Так, Кішкене жақындатайық. Асып кеттім, асып кеттім, достар. Жел итеріп жатыр бізді. О, біз мына жаққа келдік. Ана озып кеттім ба мен, или мен оған оза алмай жатыр ма, достар, қалай ойлайсыздар? Мен алдымда ешкімді көріп тұрған жоқпын. Фанк, фанк. Тұрамыз. Фчун кетіп ұшыртып жібереді. Ананың үстіне тұрып аламыз, короче, үстінен ұшамыз біз. Түсіп кеттім, достар. Опытный бар екенбіз бізде. Мынау кім тағы? Зомби ма типа? Ой, сен бауырым тұрғанында пайдаң жоқ қой сен деп атып кетеміз. Так. Клавиатурның дауысы шығып жатыр ше, достар. Кешірім сұраймын заранее. Сәл спокойнее, клавиатура емес екен. Механический, средний механический, да, короче, достар. Жете алмай қалдым. Ана жіп тастау керек па деймін. Ей, ма. Мынау қалай? Әй, тема ғой маған әшейін. Менде ондай еш нәрсе болмайды оған. Деп, мына беттен былай өтіп кетеміз. Мынаған әшейін. Ой, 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 асып кеттім, асып кеттім, слишком асып кеттім, достар. Лайк басып арнама жазылып отырыңыздар, достар. Так. Былай секіреміз. Ой, мына тасыңда пайдаң жоқ маған, досым. Так, мынаған фчинк етіп бірдеңе қолданамыз. Деп қолданамыз. Бүйтіп қолданамыз. Үстіне шығып кетесің, короче, достар, көрдіңіздер ма? Деп секіреміз. Мынаған қызылдан асып кететін болып қаламыз. Біздің скейтбордымыз тема ғой екен, достар. Так, біреуге жетіп алдым мен. Одан озып кетеміз қазір. Так, бірінші орынға адамға жақындап жатырмын. Так, мына менімен жарысып келе жатыр. Бауырым, сен кіммен жарысып келе жатқанын білесің ба? Ей! Қалай мынау? Қазір көреміз. Жетіп алдым. Жете алмайсың, братишка. Деп мынаға былай секіріп кетеміз. Қараңыз, достар. Фанк. Фанк. Так, мында машиналар айдап жатыр. Ой, ана машиналардың достар үсте артта кетіп жатыр қой. Мына былайынан кетеміз. И былайынан. Ананы секіріп кете алмай қалдым, достар. Ладно дейміз. Былайынан істейміз. Былайынан істейміз. Чекпоинт аламыз. Хоп етеміз. Екінші чекпоинт. Ой, алдым, алдым, главный алдым. Так, хопа дейміз, хопа дейміз. Ай-ай, жеттік, жеттік, жеттік. Тема. Так, біз видеоны жалғастырамыз. Так, бізден бір жалмауыз озып кетті. Ондайлар наказать етуіміз керек біз. Опа дейміз да, короче, чекпоинт аламыз. Так, ол артында жүр ма деймін. Так, бізде үйде бипешка жылап жатыр. Так, былай секіреміз. О, деп былайдан секіреміз, достар. Әби! Так, ана братишканы күтейік кішкене. Так, ол братишка өте алмай жатыр ғой, короче. Ой, бұлар да бір істемейтін жоқ деп былайдан өтіп кетеміз, короче. Былай секіреміз. И былай секіреміз, да, достар. Міне жаққа жетеміз. Так, мен уже бірінші орындамын, достар, көріп тұрғандарыңыздай. Мен бірінші орындамын, көрдіңіздер ма, достар? Так. Бірінші орынға келдім, қараңыздар, достар. Айбай, достар, мынау деген вообще тема ғой. Қараңыздар, достар, мынау төбеде зомбидің фотосын көріп тұрсыздар ма? Төбедегі ол мына жақта жүрген. Мен мына жақтан келіп, былайынан келдім, ойлаңыздаршы, достар. Мир третий открыто дейді. О, достар, біз уже үшіншісін аштық. Давайте сразу өтіп тастаймыз оны. Так, достар, лайк басып арнама жазылып отырыңыздар. Бізге ящик берді. Ал, ашайық екен. Дейтіндей обычный екен. Фуй, онда. Так, көрейік. Акула. Не, обычный бере беріңдер маған, надоелсіңдер ау. Мәссаған, біз қаяқтамыз? Вау, вау, достар, біз Антарктидадамыз, а немене, біз таудамыз, қараңыздаршы погоданы. И қанша теңге дейді? Мә, мына мен ұшатын сияқтысың ғой дейтін болсақ, достар. Так, магазин дейін көрейік, қанша сатады екен. Мынау Эпический 85, воздух 85 дейді. Не очень 25 мың. Жоқ, біз өзіміздікі эпический. Қазір біз кеттік. Жалғастырамыз, достар, видеоны да әлі жалғастыратын боламыз. Видеоны өшірмейміз. Так, біз мынаны әшейін смело жете аламыз, достар, қараңыздар. Так, ешкім көрінбей қалды. Аппақ болғаннан кейін көрінбей қалды. Так, новогодний деп фанк етеміз да. Оқты, еще мұз бар екен, достар. А, достар, түсіп кеттім. Достар, мен мына біріншін көріп тұрсыздар ма, мына баланың түрін? И мына қыз тұр. Қазір олар әшейін жетемін, қараңыздар, достар. Мен сіздерге гарантирую беремін. Так. Так, біздер бұны мешать етпейді. Тез-тез бүйтеміз да, короче, мына X-ті алып аламыз. Былайынан барамыз. Былайынан барамыз, достар. Былайынан барамыз да. Былайынан кетіп қаламыз. О, дейміз да, былайынан барамыз. Так, былай. Қараңыз, достар, мен уже опытный сноубордист, ой, сноубордист. Қандай еді ана аты? Біз қаяқтамыз вообще? Скейтбордист болып кеттік, то есть опытный. Тілім келмей қалды, құрсын. Так, біз уже мына жаққа келдік. Мына жерден әшейін аттап өтіп кетеміз. Мына жер қиындау болуы мүмкін. Тоже easy. Easy. И, а, түсіп кеттім. Так, біз уже мына жаққа жетіп алдым, біреулерге жетіп алдым мен. Так. Ой, сен тас. Былайынан кетіп қаламыз, достар. А, түсіп кеттім. Ладно, ладно, кеттік. Достар, не жаман арамдық істеп жатырмын мен, типа былайынан өтіп кетіп жатырмын. Мақұл. Ой, о, мында бір игрок. Бір игрок жүр ғой мында. Ой, жете алмайсың, братишка, мен уже 3 секунд өтіп кетемін мында жерден. Так. Мына жерден аттаймыз. А, аттама. А, уф, повезло, повезло, достар. Это в этот раз точно повезло. X бас жібереміз. Жолды көрмесек те, достар. Аш, аш, аш. Ай, лабиринт. Так, мында бір скейтборд жүр. Тауып беремін, өзім тауып аламын қазір. Тауып алдым. Иә, достар. Ана әлі іздеп отыр ғой. Так, достар, осыдан барамыз и осылайдан секіреміз. Ал. Кайф қой. Ой. Мышканы бұрсақ, достар, типа руль сияқты бұрылып кетеді деген. Ой, не болып кетті, ой. Ой, тастарың да мешать етпейді маған, бауырым. Дейміз да, осылай секіреміз. Осылай X-ті басып жібереміз да, мына аққала атып жатыр бізге. Мә, сноуборд болғанда тема болатын еді, достар. Жақсы көремін мен сноубордты. Тауда катать ететін. Келесі бөлімде, достар, көреміз. Если нормальный карта тауып алсам, соны түсіретін боламын. А! X-ке бару керек еді маған. Так. Болды, жеттік смело. Чё там, братишка, тигізе алмайсың маған? Тигізе алмайсың. Деп арамдық былайынан жасап кетеміз. А, түсіп кеттім, түсіп кеттім. Ладно. Хопа. Хопа. Достар, короче, бұл жерде не бар да, видео көресіздер да. И 3 рет, 4 рет видео көріңіздер, реклама. И өз ящик ашасыздар. Сол жерден нормально, осындай не дейтін еді да. Осындай менікіндей түсіріп аласыздар, қараңыздар. Менікі эпический. Может, эпическийден әдемі түсуі мүмкін сіздерге, достар. Сол кезде қатты айдайсыздар, мен ұқсап былайынан фанк етіп. Опа деп өліп кетеміз даже. А, ладно, ой. Так, мен уже мына жаққа 44%-ке жеттім. Қазір смело жетіп аламыз. Жетіп аламыз деппін ғой. Так. Осып кетеміз. Жету емес бізге, біздің очередьте деп қашып қаламыз. Опа. Опа. Так, біз а, няха болмайды деген. Қарларың тимейді, жиги, сорян. Опа, новогодний машиналар ма, типа. Так. Хопа дейміз, не жаққа келеміз. Мұз ғой мынау деген, достар, қараңыздар. Уи, уи, фчу. А, киіп кеттім. Ладно, интересно екен. Бірақ мешать етпейді олар маған, достар. 56%-ке жақындап жатыр. Қазір бірінші орынға жетемін, достар, қараңыздар. Жетіп аламын. Тезірек айтайын мен сол үшін. Хопа дейміз да. Былай барамыз. Так, алда ішімді көріп тұрған жоқпын. Хопа. Мәссаған, төбеге ұшып кеттік қой, достар. Деп мынаған секіріп кетеміз. А, тайминг, тайминг, достар. Ровно түстім мынау ашылған кезінде. Ай, жетіп қалдым, достар. 3-ші орындамын, қараңыздар, жетіп қалдым. Мен 1-ші орын аламын бәрібір қазір. Олар бір жерден өте алмай жатқан сияқты, достар, қараңыздар. Ой, ондай жерлерді шыға жетпейдім ғой мен. Сезбей өтіп кетемін қазір. Так. Дейміз. А, не істедім мен? Так, а, мына жақтан бастаймыз. Болды, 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 болды. Чекпоинт жақын екен, достар, ең жақсы. Біреу шығып кетті ма, или ол осып кетті ма? Так, мен ана қызға жетіп аламын, достар, қазір. Түсіп кеттім, түсіп кеттім. Қызға жетіп алуымыз керекпіз, достар. Давай, давай, давай. Лава түсіп кетпейміз. Так, алда ешкімді көріп тұрған жоқпын. Ана қызға жақындап жатыр, мен бастысы. Уф, сәл қалды. Мә, ана жер точно қиын екен. Но изи өтіп кетемін ғой, изи. Так, ана қызға жақындадым, достар. Қайда ана қыз? Біз 81%-теміз, надеюсь, үлгерем. Надеюсь, үлгерем, достар. Надеюсь, үлгерем. Ай, мына жер былайынан өту керек сияқты. Уху, міне мына қызға жеттім мен, достар. Қазір біз одан озып кетеміз. Ух ты. Ха, достар, ана қыздан озып кеттім. Че там ба, достар? Өлә, түсіп кеттім. Жо, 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 артымызға қарамай дейміз. Артымызға қарамай дейік. Достар, айттым ғой мен, мына жақтан кеп 1%-тен бастап 100-ге әшейін жетем деп. Так, мына тигізе алмайды бізге бәрібір, косой. Так, біз былайынан барамыз, барамыз, барамыз. Ана қыз қалып кетті, достар, бір жерге қадалып қалды ма деймін. Өте алмай жатқан сияқты бұл жерден. Біз ұттық, қараңыздар, достар. Жақындап қалдық. Ладно. Мына бастығы ма деймін, тигізе алмайсың, ау. Фу, есть. Достар, ұттық. Так, бізге бүгін не берді? Көрейік, ашайықшы, не берді. Ого, замороженный. Қараңыздар. Неге обычный бере бересіңдер, популярный дейді, а? Обычный дейді. Канал обычный. А ладно, достар, осымен видеомызды аяқтайық. Өте қызық болды деген ойдамын. Так, бізде мынаны текущий дейді. Біз бітірдік сноубордисте. Ой, скейтбордистер. Дейміз. Иә, достар, осымен видеомызды аяқтайық. Лайк басып арнама жазылыңыздар. Көп-көп рахмет. Так, достар, алдыңғы бөлім бірінші ай осы экранға шығады. Соны обязательно көріңіздер. Өте қызық болды. Сау болыңыздар.